Құрметті отандастар, біз талай зобалаң мен сынақты бастан өткерген, тарихтың талай дауылына бой бермеген халықпыз. Батыр бабалардың жолын жалғаған бүгінгі ұрпақта қазіргі қиындыққа төтеп береді деп сенемін. Бәлкім бұл біздің бірлігімізді байқау үшін берілген сынақ шығар. Бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, ұйымдаса білсек, бұл сыннан да өтеріміз. Денсаулық зор байлық деген халқымыздың дана сөзінің қадірін білейік. Әр азаматтың амандығы үшін күресейік. Баршаңызға мықты денсаулық, мызғымас береке бірлік тілеймін.